16 жасқа толған балаларға арналған. Assalamu alaikum ardaqta ağayın, efirde zan ortaqqa barı aldı men aŋdatpan tıŋdap alayıq. Budan bulay ırı kölemde esepti dayındaytındar ömür boyu türmede oturatın boldı. Jaŋözen qalasında zaŋsız oyun biznesinden 77 milyon teŋge tabıs tapqan kılmıstık top ustaldı. Teŋge aulında bütün bir otbası gazga ulanıp kala jazdadı. Oqiğa tüngü mezgilde bolğan. Yendi ırı kölemde esitki azirlegender ömür boyu türmede oturuğu mümkün. Bul turalı mäjliste ötken ökmet sağatında İşki İster Ministeri Ержан Сәденов айтты. Jıl basından beri 77 jasırın zertkana joyıldı. Minister esitki tarataptın jastarga jazanı jeñildetuudu sıradı. Eger kılmıs birinchi ret jasalıp, kinäli adam tergeu organdarımen belsendi jumıs istese, onda olardı jawapkerşiliktin bosatu mümkündigi karastırılat. Biyıl kamiletke tolmagan 6 bala sottalıp, tağı 26 jasöspirim zaŋ aldında jawapka tartılgan. Jalpı 10 айда есірткі қылмысымен 3000-нан астам адам сотталды. Олардың 11-і құқық қорғау қызметкерлері. Қазір есірткі зертханаларын ұйымдастырушылар есірткіні өткізу мақсатында бір топ адаммен және аса ірі көлемде әзірленгені үшін 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырады. Ұсынылатын түзетулерде осы әрекеттер 15 жылдан 20 жылға дейін немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасымен дәрежеленетін болады. Қазір интернетте есірткі саудасы көбейген бір ғана Telegram-ның өзінен 1300 онлайн дүкен анықталып жабылды. Соңғы 5 жылда синтетикалық есірткіні тәркілеу көлемі 10 келіден 1 тоннаға дейін өскен. Ішкі істер министрі осы синтетикалық есірткі бизнесіне қарсы бөлімшелер құрылады деді. Сонымен қатар арнайы штабқа IT мамандар жұмысқа алынады. Қазір осы бағыттағы жұмысты үйлестіру үшін кешенді жоспар түзілді. Жаңа өзен қаласында заңсыз ойын бизнесінен 77 миллион теңге табыс тапқан қылмыстық топ ұсталды. Қатысушылар ойынхананың тұрақты жұмыс істеуі үшін компьютерлермен жабдық қалып, басқа да ұйымдастыру басқару қызметтерін атқарған. Тексеру кезінде ойынханадан мониторлар, шек принтерлері мен сканер, теледидар мен телефондар және қолма-қол ақша тәркіленді. Аталған іске қатысты тергеу жалғасып жатыр. Ұйымдастырушылар ойынхананың тұрақты жұмыс істеуі үшін ойын ойнауға арналған компьютерлер балансын жүйелі түрде толықтырып, нысанның қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, заңсыз пайданы жинап, басқа да ұйымдастыру басқару қызметтерін атқарған. Заңсыз әрекеттен түскен қылмыстық кіріс көлемі 77 миллион теңгеден асты. Тергеу жалғасуда, қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге де мәліметтер жария етуге жатпайды. Мұнайлы ауданында 19 жастағы жігіт ұсталды. Ол 10 жастағы қызға WhatsApp арқылы интимдік сипаттағы хабарлама жазған. Қыздың анасы хат жазған жігітке қызы болып сөйлесіп, кездесу ұйымдастырған. Кейін ер азаматтың келісілген жерге келген сәтін бейнежазбаға түсіріп алып, полицияға жүгінген. Құқық қорғау орган өкілдері жігітті ұстап, қазір күдіктінің әрекеті бойынша тергеу жұмыстары басталды. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 124-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша Мұнайлы ауданы полиция басқармасына тіркелді. Тергеу амалдары жүргізде, тергеу мүддесін өзге ақпарат жария етілмейді. Теңге ауылында бүтін бір отбасы газға уланып қала жаздады. Оқиға түнгі мезгілде болған. Мамандар дер кезінде жетіп, жанұя мүшелерін құтқарып қалған. Енді орын алған жағдайдың себебі анықталып жатыр. Ал отбасы мүшелері ауруханаға жеткізіліп, дәрігерлердің тексерісінен кейін үйлеріне жіберілген. Тақырыпты тілшіміз толықтырып айтып береді. Өрттің шығу себебін мамандар жылыту қазандығының түтінді сыртқа тартпауымен байланыстырады. Тіпті мұржасы да қапталмаған, салдарынан сырттағы ауа мен ішкі температурадан конденсат пайда болып, түтіннің шығуына кедергі болған. Енді бұл дерек бойынша жылыту қазандығы дейді, жылыту қазандығының мұржасы дейді, яғни мұржасын ақауынан байланысты, яғни мұржасын темір мұржа дейді, соны қаптамаған жылынымен, сондықтан мына сыртқы мұздай желмен ішкі ысылып екеуіні қосылып, яғни конденсат пайда болуына байланысты моржа бітеліп, сыртқа қарай түтін шықпаған. Сондықтан ішке қарай угар жиналып, сонда осындай оқиғаға айналып келіп отыр.
Осы аптада улану дерегі бойынша тағы бір жағдай тіркелген. Гаражда көлігін қыздырып, есігін ашпастан отыра берген жүргізуші ол естен өзін жайсыз сезінген. Азаматтың бұл жағдайын бірден байқаған туыстары жедел жәрдем шақыртқан. Мамандар үйде тоқпеш пайдаланып, газ плитасын қосатындарға қарапайым ережелерді сақтауға шақырады. Газ плитаның жақ қойғанның өзінде, со жанып тұрғанның өзінде де угар дұрыс жанып жетіспейді де, угар пайда болады. Ол да угар болады жалпы. Ол да сөнбеген жағдайдың өзінде угар вырабатывается деп қалайда, ол газ жанып тұрған жерде угар болады міндетті түрде. Сосын біреулер жаңағыдай мына газ дабыл қаққыш дейміз ғой. Газ дабыл қаққышты жаңағыдай болады, газ дабыл қаққышы. Қазандығында жылту қазан. Со жаңағы электро тоғын үнемдейін деп айырып қоятындар да болады. Ондай да жаңа оқиғалар кездесіп жатыр. Мамандар облыста алдағы күндері үскірік аяз бен көктайғақ болатынын айтады. Сондықтан тұрғындарды алыс сапарға аса қажеттік болмаса шықпауға кеңес береді. Айта кетейік, Жаңаөзен қалалық төтенше жағдайлар бөліміне аязды күні жолда қалғандар жөнінде қоңыраулар мен шақыртулар түспеген. Сағира Өтепқызы, Сәбит Ұлықпан, Бақытжан Ахметұлы, Дидар. Қазақстан Республикасының президенті жемқорлар салған мектепке барды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Астанада бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап көрді. Соның бірі нөмірі 96-шы мектеп гимназиясы. Білім ошағы жемқорлардан тәркіленген қаржыға салынған. Биыл пайдалануға берілген. Бұл елорданың сол жағалауындағы басқа да мектептердің жүктемесін азайтуға септігін тигізеді. Қазір мұнда 1466 оқушы білім алады. Оларға ағылшын, француз тілдерімен қатар қытай тілі де оқытылады. Мектеп директоры Сәуле Теменованың айтуынша, инклюзивті білім беруге баса назар аударылған. Әр оқушыға жеке оқу бағдарламасы әзірленген. Бүгінде гимназияда арнаулы білім беруді қажет ететін 28 бала оқиды. Сонымен қатар сирк, қыш өнері, балет пен робототехника үйірмелері жұмыс істейді. Президент мұнда ұл-қыздармен әңгімелесіп, мектеп ұжымына ұлық мерекемен құттықтады. Баршаңызды келе жатқан тәуелсіздік күніңізбен құттықтаймын. Амандық тілеймін, сәттілік тілеймін. Ұстаз деген өте бір жоғары ұғым, үкімет, жалпы мемлекет ұстаздардың мәртебесін әрі қарай көтереді. Баршаңызға амандық тілеймін. Одан кейін президент жаңадан ашылған емханаға барды. Ол Астананың қарқынды дамып келе жатқан ауданында орналасқан. Мұнда 30 мыңға дейін пациент тіркеле алады. Емханада халыққа алғашқы дәрігерлік көмектен бастап, кешенді диагностика мен консультацияға дейінгі қызметтер көрсетіледі. Жобаның инвесторы Ерлан Сүлейменовтің айтуынша, бұл сити емханалар желісінің 3-ші филиалы. Елорданың Нұра және Алматы аудандарында 2 филиал жұмыс істеп тұр. Тағы да 3 нысан келесі жылы пайдалануға берілмек. Емдеу мекемесінің тағы бір ерекшелігі, мұнда жақында мамологиялық орталық ашылады. Кейін науқастар кешенді диагностикадан өтіп, сүт безі ауруларынан емделе алады. Сонымен қатар мемлекет басшысы Астанадағы үстел теннисі орталығына барды. Спорт нысанында республикалық және халықаралық турнирлер өткізуге, сондай-ақ еліміздің ұлттық құрамасының оқу-жаттығу жиындарын ұйымдастыруға болады. Жалпы ауданы 3700 шаршы метр құрайтын орталық жарыс кезінде 16, ал жаттығу кезінде 26 теннис үстеліне арналған. Әзірше осы заң алдында қанда қарашада бірдей. Сондықтан заң бәрімізге ортақ. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.